Туға, тік тұр! Назар, туға! Бұл сарбаздар осы күнді ұзақ күтті. Елімізде әскерге шақыру науқаны әлі жалғасып жатыр. Ал отан алдындағы борышын өтеуге балтыр келген жауынгерлер қазір үйлеріне қайтып жатыр. Олар биыл көктемде кетулері керек еді. Бірақ коронавирустың кесірінен біраз кідіре тұруға тура келді. Біз әскер қатарында бір жылдан аса уақыт қызмет қылған сарбаздарды сөзге тарттық. Олардың жағдайын білдік. Әскер қатарына былтыр көктемде шақырылған жауынгерлер үйлеріне енді ғана қайтып жатыр. Елдегі ахуалға байланысты қорғаныс министрлігі осындай шешім қабылдауға мәжбүр болған. Сарбаздарға тиісті жағдай жасалды, киім-кешек берілді, уақытылы тамақтандырылды. Медициналық тексерістен тұрақты түрде өтіп тұрды. Қаржылай қолдау көрсетілді. Сегодня у нас части торжественный и долгожданный день для солдат срочной службы. Бүгін әскер қатарында болғандар үйлеріне қайтып жатыр. Бұл күнді олар тағатсыздана күтті. Жауынгерлер отан алдындағы борышын абыроймен атқарды. Төтенше жағдай кезінде қоғамдық тәртіпті қадағалауға атсалысты. Қалана дезинфекциялау жұмыстарына жұмылдырылды. Ел шебін күзетті. Нести боевое дежурство по охране и обороне воздушных рубежей Республики Казахстан. Хотя срок службы вышел. Әскери борышын абыроймен өтегендер шынында мақтауға лайық. Олар жауынгерлік міндетті атқара жүріп, қысылтаяң шақта көмекке келе білді. Мне хотелось бы донести до всего населения важность. Қазақстан қарулы күштерінде шұғыл әскери қызметтен өту өте маңызды. Оны барлығы дұрыс түсінсе деймін. Өйткені осы қызметтен өткен әр әскери маман елдің тірегі болып табылады. Жұрт әскери борышты өтеуге қатысты тетіктерді білуі тиіс. Оның артында отанды қорғау деген киелі ұғым тұр. Карантиндік шараларға қатысты елдің кейбір аймағын су басқанда тұрғындарға қол ұшын созды. Өз мамандығының кәсіби шебері шеберін қылу сержанттар құрамының басты міндеті болып табылады. Жыл кезеңінде жоғарғы басшылықпен қойылған міндеттерді және тапсырманы табандылықпен орындап, Бауыржан Момышұлы ағамыз айтқандай, әскери қызметшінің басты қаруы ол оның әскери тәртібі болып табылады. Кешегі келген жас сарбаз бүгінгі таңда Астанамыз Нұрсұлтан қаласының әуе кеңістігін қорғауда әр мамандықта планшетші, дизельші, байланыс саласы және сондай ақ тағыда басқа лауазымдарда жауынгерлік кезекшілікке түсіп, қойылған тапсырманы толықтай орындайды. Былтыр бозбала еді, ал қазір тепсе темір үзетін жігіттерге айналды. В вооруженных силах разрабатываются программы, которые позволят... Қазақстан қарулы күштерінде қазір арнайы бағдарлама жасалып жатыр. Оның негізінде әскери борышын өтеп жатқандар белгілі бір мамандық иесі атана алады. Мәселен, бүгінгі таңда аспаздар мектебі жасақталып жатыр. Яғни жылына 200 адам осы мамандықты игере алады. Бұған қоса жүргізушілер дайындығына да ерекше көңіл бөлінген. Оған біздегі оқыту орталықтарының әлеуеті жеткілікті. Соның арқасында сарбаздар кез келген көлікті не техниканы басқаруға рұқсат беретін жүргізуші куәлігін алып шығуға мүмкіндігі бар.
Төтенше жағдай тоқтатылған кезде сарбаздар бірте үйлеріне орала бастады. 44-те 813 әскери бөлімі әуе қорғаныс күштеріне қарайды. Мұндағы жігіттер осыдан бір жыл бұрын ант қабылдаған еді. Ал қазір сол бөліммен қоштасып жатыр. В мае 2019 года призвался вооруженные силы Республики Казахстан, войска противовоздушной обороны. Әуе қорғаныс күштерінің қатарына былтыр көктемде шақырылдым. Осы бір жылда радиотелеграфист мамандығын меңгеріп алдым. Қазір кодограмманы, радиограмманы қалай қабылдау еректігін білем. Олардың ара жігін ажырату да оңай емес. Әскерге тартыншықтап келгендердің кейін бұл салаға ынтық бола бастағаны байқалады. Өйткені отан алдындағы борышын өтеп болған соң көптеген сарбаз келісім шарт бойынша осы саладағы қызметін жалғастырғысы келеді. Служба в армии мне очень понравилась, и по окончании службы я планирую поступить в военный институт радиоэлектроники. Әскерде қызмет ету өзіме ұнады. Сондықтан үйге оралған соң Алматыдағы радиоэлектроника және байланс институтына оқуға түсуді жоспарлап отырмын. Келешекте әскери салада еңбек еткім келеді. Бір жыл көзді ашып жұмғанша өтіп кетті. Күн сайын жаңа тәсілдерді меңгердік, көп нәрсе үйрендік. Строевой подготовкой. Жауапкершілік және оқыптылық. Әскер қатарында болғандар осы екі қабілетті бойына сіңіреді. 2019 жылы 44-813 әскери бөліміне өз отанын алдында борышымды өткеруге келдім. Қазіргі таңда бір жыл әскери қызметімді өткеріп, үйіме қайтамын. Қазір сол кешке өзімнің қайтуыма байланысты формамды дайындап, дайындық жұмыстарын жасап жатырмын. Офицерлер мен сержанттардың білімімен көптеген жетістіктерге жете білдім. Өзіме керек нәрселерді де ала білдім. Оның ішінде атап өтсем, сабырлықты, таймастықты, жақсы қызмет атқаруды, үлкендердің айтқанын тыңдауды, қандай да бір дәрежелерге көтерілуді. Қазір елде әскерге шақыру науқаны жүріп жатыр. Биыл сарбаздар сапына 17 000 жігіт қосылады деген жоспар бар. Әскерге жаңадан келген жігіттер алдымен 2 апталық карантинде болады. Осы кезде олар тест тапсырулары керек. Одан бөлек, биыл әскери ант қабылдау рәсімі ата-аналардың қатысуынсыз өтеді. Призыв граждан на срочную воинскую службу осуществляется в соответствии с действующим законодательством Республики Казахстан. Жігіттерді әскер қатарына шақыру елдегі заңнама аясында жүзеге асырылады. Биыл 30 сәуірде Қазақстан қарулы күштері жоғары бас қолбасшысының бұйрығымен әскерге шақыру науқаны маусым мен тамыз аралығында өткізілетін болды. 31 тамыз күні көктемгі әскери шақыру науқаны аяқталып, ал 1 қыркүйекте күзгі науқан басталады. Осенний призыв, и 1 сентября стартует осенний призыв. Дерекке сенсек, елімізде әскери борышын өтеуге ниет танытқандардың қатары жыл сайын көбейіп жатыр. Мемлекет тарапынан барлық жағдай жасалып отыр. Жастардың отан алдындағы борышын өтесем деген қалауы басым. Әскери қызметкерлер әлеуметтік тұрғыдан қорғалған топтардың қатарында. Медициналық тексерістен тегін өтеді, үй кезегіне оңай тұра алады, балаларын кез келген бөбекжайға кезексіз тұрғыза алады.